Биыл Орал қаласында мектеп оқушыларын жазғы лагермен қамту үшін бюджет есебінен 36 миллион 457 мың теңге көлемінде қаражат бөлінген. Бұл қыруар қаржы мектеп жанындағы лагерлер және аз қамтылған балаларға шахар сыртында демалыс орындарында демалыс ұйымдастыру үшін жұмсалуы тиіс. Қазіргі таңда Атамекен лагері жазғы демалыс маусымына дайындықтарын пысықтап жатыр. Демалыс орны балаларды бірінші маусымнан бастап қабылдамақ. Бұл Атамекен лагері қазір таңда демалыс орны балаларды қабылдау үшін дайындық жұмыстарын пысықтауда. Бір топқа 35 баланы қабылдамақ. Оларды бір педагог қарайды және тәлімгерлерге машықкер көмекке келмек. Бірінші маусымға бұйырса балаларды қабылдайды. Қабылдағанда 220 бала біздерде Атамекен лагерінде қабылданады. Мирас лагеріне 1100 бала қабылданады осы жатта. Жалпы сонымен қатар Рахат, сосын Қайсар деген шатырлы лагерлеріміз өтеді осы Атамекен аймағында. Биыл 500 бала бюджет есебінен Атамекен лагерінде демалады. Олар үшін жазғы лагердің құны 43 мың теңгені құрап отыр. Ал коммерциялық бағытта демалатын балалар үшін жазғы лагердің құны 65 мың теңге болмақ. Лагерь директоры биыл жолдама азық-түлік бағасына байланысты қымбаттап отырғанын айтады. Жолдаманың құнына педагогтардың жалақысы, баланың 5 уақыт тамағы және коммуналды төлем және келесі жылға арналған жөндеу жұмыстарының ақысы кіреді дейді. Аспаннан алып отырған баға емес, ол деген мына нарықтың бағалар өсуіне байланысты біздерде енді тамақтың ең бастысы азық-түліктің қымбаттауына байланысты біздерде енді өсу керек болады. Сосын тағы бір нәрсе, біздің лагерь айтқанда жөндеуден өту керек, яғни жай жөндеуден өту керек, оған мүлдем ақша қалмайды, егер біздер бағаны өсірмесек. Сосын көп заттар бізде ескіріп жатыр, оны да жаңарту керек. Себебі ата-аналар келесі оқу жылы келгенде неге жөндеу жоқ, неге заттарыңыз ескі десе, біздер енді ештеңе айта алмай отырамыз. Сондықтан бағаның құны соған байланысты өсіп отыр. Жалпы биыл облыс орталығында балаларды жазғы лагермен қамтамасыз ету үшін 36 миллион теңгедей қаражат бөлінген және биыл оқушылардың 88% жазғы лагермен қамту жоспарланып отыр. Қазіргі таңда мектеп жанынан жазғы лагерлер қызметіне кірісті. Атамекен лагерінде 1500 бала демалады деп күтілуде. Олардың ішінде арнайы сыныпта тұрған балалар бар, 400-дей бала, және дарынды оқушылар 50% жеңілдікпен жіберілетін болады. Бұл 230 оқушыдай демалады деп күтілуде. Сондай-ақ біздің барлық 50 мектептің жанында лагерлер ұйымдастырылады. Тамақтану ұйымдастырылмаған лагерлер жұмыс жасайтын болады, және екі қосымша білім беру ұйымда бұл оқушылар сарай мен мектептен тыс жұмыс орталығы. COVID-19 пандемиясына байланысты жазғы лагерлерге енгізілген шектеулер қойылған жоқ. Биыл балаларды толықтай қабылдау жүргізілмек. Жархамитова, Олег Писаренко, Виктор Прутков, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.